Көптің көзінші өзі елін тірдей өртеп жіберген Қанат Сәдуов енді түрмеде отырып жетім қалған ол қызына миллиондаған өтемақ төлеу тиіс. Астана соты осындай шешім шығарды. Марқұм Светлана Сәдуованың үлкен ұлы мен нағашылары азығынан материалдық өтемақы талап етіп арыз жазған болатын. Сот олардың шағымын қолдап Қанат Сәдуовке 11 миллион теңге өтемақы төлеуді міндеттеді. Бұл қаржы астаналық ұстаздың артында қалған 4 баласымен туғандарына моральдық шығын ретінде үлестіріледі. Естеріңізге салсақ, Қанат Сәдуов былтыр мамырда елордадағы мектептің жанында мұғалім әйелінің үстіне бензин құйып жағып жіберген еді. Өртке оранған келіншек ауруханада жатып көз жұмды. Кейін қаскөйдің 20 жыл бойы жарын аяусыз ұрып соғып келгені белгілі болды. 18 жылға бас бостандығынан айырылған Қанат Сәдуов қазір қатаң тәртіптегі колонияда жазасын өтеуде.